Варна кишерми, уникаешек тувян камала мошна кипчевес на лекте. Вала кибек синделер. Заходите. Кыш бабай ветеранар йортында бүлекләр өләште. Уқыда бәйгеде дә қатнаш. Туған яқ газетасына йозылу кампаниясы тұғаллен олдында. НТР каналы үз ішін дәуам итәсіз, яңалықлар тапшырын қарайсыз. Студияда Альбина Вәлиева, исәнмісіз. Кышкы каникулар бошлану белән юлларда уйруча сак булырга кирәк. Бүген юл транспорт хәлакәтендә 12 яшьлек мәктәп укучысы зыян күрде. Кыз бала җәүләр юлы аша чыкканда машина көпчәге астына эләкте. Аварияның нечкәлекләре һәм сабыйның хәле белән безнең тәшрир төркеме кызыксынды. Бәле аяк астында диләр. Бу очракта да шулай була. Машина көпчәге астына 12 яшьлек кыз бала эләге. Юл транспорт хәрәкәте светофор белән күленгән җәүләр кишүендә теркәлә. Юл транспорт хәлакәте Сөембикке Чулман юл шатында теркәлә. 1981 елгы Нива йөртүчесе идарәне югалтып, юл аша чыгучы җәяүленә таптата. Әлеге кадрларны вакыйга шаһитләре төшерә. Кышык юлда ята, аны кешеләр урап алган. Шунысы билгеле, бала дусты белән юл аша чыга торган була. Иптәше зыян күрми, үзе хастаханәгә озатыла. Соңрак исә өенә җибәрелә. Хәзер юхиди инспекторларына авария сәбәпләрен ачыклыйсы кала. Гүлия Нигматуллина, Регина Сүләйманова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Юл хәлакәтендә кеше гомере өзелгән коточкыч авария Алабуга районында булган 9-нчы модельле машина белән Toyota Camry бәрелешкән. Лада автомобиле руле ортында утырган 20 яшьлек Түбән Кама медицина көлияте студенты алда барган машинаны узу максаты белән каршы як паласага чыга. Бәрелеш нәтиҗәсендә шәһәрдәш урында ук жан бирә. Пассажир урынында утыручы аның апасы реанимациядә, шитил автомобиле йөртүчесе дә үлгән. Вокзал урамындағы 34-нче йортында яшәүчеләр бер тәүлеккә интернетсез һәм телевидениесез калганнар. Моңа 33 яшьлек Түбән Кама гаепле. Ир кеше подвалдан 150 метрлы шелтәрле шибык урлаган. Тик карак ерак китә алмый, аны кайнар эзләр буенча ведомстводан тыш сак бүлеге хезмәткәрләре тоткарлаган. Әлеге хокук бузу өчен зур суммада штрафка тартырга, яки 5 елга кадәр иректән мәхрүм итәргә дә мөмкиннәр. 28 декабрьдә НТР 24 каналында Түбән Камары Ойдар Метшин белән туры элемтә программасы узачак. Илдагы шәһәр башлыгы узы баручы елда башкарылган мөһим эшләргә нәтиҗә ясаячак һәм Түбән Камаларның сорауларына җавап бирәчәк. Борчыган мәсьәләләр белән сез дә уртаклаша аласыз. Моның өчен 077 телефонына шалтыратырга яки безнең сайтка һәм WhatsApp-ка язырга мөмкин. Аның номеры 8917-93-73-077. Ойдар Метшин белән туры элемтә 28 декабрьдә. 18 сәгатьтә башлана. НТР-нең кыш бабайы бүген ветеранар йортына барды, чөнки яңа ел мөгъҗизаларын өлкәннәр бигрәк тә дулкынлану хисе белән көтә. Яш барган саен күңелләр йомшара, бер җылы сүз ишетү дә алар йөрәгенә шифа булып бара. Быел да шатлыклы күз яшьләре күп булды. Заходите. Исәнмесез? Исәнмесез. Бабай, бабай, сезгә килде. Яңа ел белән. Также сезне. Сезгә күчтәнәч подарок. Ой, вот, жаны. Мен хәл пирожки пешәм, әйтә, күтегез. Ләбүдә апа НТР хәбәрчеләренә яхшы таныш. Ул безне һәр даим пәрәмәчләр белән сыйлый. Бүген исә үзе без кунакка килдек. Кыш бабай күчтәнәч бүләк итте. 2018 ел Ләбүдә апа өчен юбилей елы икән. Аңа 90 яшь тула. Иң зур теләгем тормышлар тыныч булсын ди шәһәрдәш. Урыслар белән кирәк мирне торырга, чтобы сугыш булмасын өчен. Кыш бабай бүген барлыгы 78 бүләк тапшырды. Ветераннар йортында шул кадәр ялгыз әби бабай яши. Бүген өлкәннәребез тормыш авырлыкларын онытып, балачакларына кайттылар. Дед Мороз веселый, седая борода, подарки нам приносит, вот это да. Выпал снег, упал мороз, кошка снегом моет нос, а у щенка на черной спинке тают белые снежинки. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Кыш бабайга әйтелгән сүзләр дә бүген күп булды. Бүләкләрне күреп өлкәннәр балаларча сөенделәр. Чөнки яш барган саен күңелләр йомшара. Бер җылы сүз ишетү дә алар йөрәгенә шифа булып ята. Әлеге бүләкләрне исә сез Түбән Камалылар алып килдегез. Өлкәннәрдән рәхмәт сүзләре кабул итегез. Гөлия Нигматуллина, Александр Комаров, Рафаил Рәкыпов, НТР яңалыклары.
Имин ғойләді өскен болар олдында еңел күштенешлері үйліп тұрса, модди еқтан ошыр тәмін итілген шортларда тәрбиеленуші соғылар нинді де болса мұғжиза күті. Шунды инәні шәхірдешлерге пагонлы күшлер ердем ете. Түбенкамда полиция қыш бабая акциясы башланды. Әлігі хайре шорасы қысаларында тәртип соқлаушылар бүлеклерлеше. Қызыл тул тылсымлы тояқ шигулі итті хам полиция қызметкері қыш бабайға айлені. Еңайыл күштенішлері тулы қопшық осқан тәртип соқлаушы мұқтаж болылар еңнаушыға полиция қыш бабайы хәр бірсіне берем кейфе бүлег ете. Тарасовлар ғойлесінде 3 бала ұлы қызы күршідегіне еші 2 молайы өзі білен тұра. Шуларының бірсі церебраль паралич пен оғырый. Олар әкиеті геройларды көрге бейк шот қыш бабай күліуіне қатты шығыр етлағыннар. Дожик, дожик, пуши, да тебе гуши, выйди на кречку, дам огуречку. Барығызға да бәхет тілеймін, исәнік саулық самы ғыламы, яңа елға. Ну, нәсәміне, өшіртқа басты квартир кітебіз. Әбу Йосыповлар ғойлесі, 14 ешлік Вадим полиция бүлігінің болылар бүлмесінде учетта тұра, әлік қорақлық білен шығыланген. Хазір исе дұрыс юлға басқан шуңа да қыш бабай егітіні бүлеклер білен сыйларға болды. Біздің шахарда 258 ғойле бізде учетта тұра. Мысалының хәрбірсінде да бүлеклер таратырға, хәрбірсінде да яңалыға қадар кіріп, аларыны тәбірі кетерге тұршабыз. Балылар кейімнәрі канцелярия таварлары тәмтімнар, ойыншықлар, әкеті, герой қопшығы бүлеклерге бейк бой. Түбенкамда полиция қыш бабай акциясы ел сән өткерлі. Хайрия шорасын болик болмаған балылар білен ішлеу бүлігі қызметкерлері ұйыштыра. Олар ос кірімлі хәм көп болалы ғойлелерді тәрбиеленуші собыларға еңа ел кейфі бүлек еті. Шынки хәрнәні шәхәрді шотланырға хәм сүйінірге хоқлы. 2018 елның бірінші ерті елығына езул кампаниясы тәмамлан олдында почта бүліклерінде сізіні 28 декабрға қадар көтіп қалалар. Яратқан газеті ғызны олдыру білен бір реттен конкурста да қотнашу мүмкінліге бұлдырыла. Бірінші ерті елға езулушылар үшін лотерей ойнатылашақ. Оның шартлары тұрында олдағы материалды. Есенмесіз, туған яққа езарға келген едім мен. Нина Красильникова туғанья газетісінің дойыми оқушысы, яратқан басмасына язылу үшін болшықлыдан оқ келген. Дүріс мұны почты бүліклерінде де башқарып бола, Түбен Камаланың редакция қызметкерлеріне китаплар бөлек етесі келген. Мен оны яратып оқиым туғанья газетісін. Онасын программасы да бек шыймыңа, шуны үшін язылам. Яңалықлар, ош суық білдірулері бар енді, шулары бек шы. 2018 елның бірінші ерті елығына язылу кампаниясы 28 декабрда түгелленешек. Яратқан басмағызны алдыру білен бір реттен сізнің үшін конкурста да қотнашу мүмкінлігі болдырыла. Бірінші ерті елыққа язылушылар үшін лотерея ойнатылашақ. Язылырға үлгірмеушілерінің санаулы күнлері қолып бара. Қазірге қазір язылған кішілер енді газетада басылған купонларына кетіріп береді редакцияға. Қазір енді 100-ден артық кіші мына шындай купонны есім фамилияларын жазып толтырып кетіріп берді. Әйінде кімдер шушы күндерде жазыла, олар купонларын кетірселәр редакцияға жазып енді, олар да шушы конкурста қатнашушылар һәм бүләкләргә ие болашақлар. Конкурсқа ұйымға қиынбар ойында ясылашақ. Әйтірге керек, қазір газетіға язылушылар ике қоянның құйрығын тұта алашақлар. Біраз соңырақ Интер телекомпаниясы бөлеклеріне де лотерея ойнату ұйыштырылашақ. Бұйылы конкурс медиахолдингқа кірген 3 басма арасында өткерілешек. Гүлия Нигматуллина, Евгений Лазаев, Интер жаңалықтары. Ә қазір Татарстанда хамшиет үйлерді ғымыр етіші милеттәшілер тұрмышындағы мүхим оқиғалар білен танышырға вақыт. Иқтибарызға Татар дүниясы рубрикасын тәқдім етебіз. Қазанда мәктеп оқушылары арасында Республика олимпиадасы өзді балалар удмурт, мори, шуаш, мордва тілләре һәм әдәбиәтларынан көч сынашты. Олимпиадада бәйгенең муниципаль этапларында призлы урыннар яулаған 100-дән артық югары сыйныф оқушысы катнашты. Ана тілләре оқытучылары өчен семинар дәресләре дә уздырылды. 2018 елға дини календар дүния күрде басма Татарстан мусульманары дини нәзәрәте тарафыннан әзерләнде. Монда дини бәйрәмнәр даталары, пәйгамбәрләр тарихыннан ғибрәтле вакыйгалар, дұға кыл үрнәкләре, төрле нәсихәтләр урын алған. Ағыйдел дәулет жыр һәм бию ансамбле хисап тотты. 1966 елда ұйышқан оқтаныш үзешчән төркеме элекеге елларда күрсәтеп, популярлық яулаған жырларынан һәм биюләрдән башка яңа әсәрләр дә күрсәтте. Алар арасында «Курай уйны кызлар», «Яу килә күмәк жырлары», «Қауышу татар яшьләр композицияләре» һәм «Крәшен башкорт жырлары».
Егер де сізнің сілер еңалықларығыз, ұртақлашыр хабарларығыз болса, шолтыратығыз, язығыз, келігіз, фотоларының WhatsApp-қа да жібер аласыз. Оның номері 8917-93-77. Шолтыратулар тәулік әйленесі қабыл етілі. Кешкі жедіде есе еңалықларының рус тіліндегі шығарылышын қорырға ұнытмағыз. НТР каналы білен бірге болығыз. Бүгінгі әмінешілер, мен Альбина Валиева, сізнің білен келесі шырашыларға қадар сау болашам. Исен, имин болығыз. Егерме жидинчи декабрда түбән Камада болотлы күн, қар күтіле, күндіз 0, түнлі 9 градус салқын болашақ. Атмосфера басымы түрікіміз бағанасының 747 миллиметрін тәшкілікті. Отна орталарына жылыта плюс градус бәғдейті синоптиклар.